Жаратушы менен билеушинин арасында катнаш, жаратушы менен карапайым калктын ортосунда катнаштан көп айырмалыклы болмайды. Ал биздин казыркы мынау дин тонун жамылып алган, анығында билеуші, канаушы, езуші тап өкілдеріне қазақ халқын шартсыз бағыныңдар деп үгіттейтін Назарбаевта, Тоқаевта нең бар? Сен алдымен отбасыңды дұрыстап ал, балаңды дұрыс тәрбиелеп ал дейтін, халықты сөйтіп үнсіз шартсыз түрде барлық зұлымдыққа, әділетсіздікке көнуге және бұны тағдыр деп мойындауға үгіттейтін биліктің үгітшілері, анығында уағызшы деп аталғанымен, ұстаз деп аталғанымен, дін тонын жамылған, ақша жасайтын билікте отырған, қазақтың қанын сорып байыған қанішерлермен, ұрылармен жемтіктес болып отырған және сол қанішер ұрылардың қолдан жасаған жалған тендерлер арқылы байытқан қарақшы бандит, аталмыш кәсіпкер атын жамылған бандиттердің жемтігінен бірге жемтіктес болып жем жеп отырған, ит аяғынан жуынды ішіп отырған сол уағызшылар баспасына тоқал алып алған, бәленбай тоқалы бар, үлкен ірі қалаларда қос-қостан коттедждері бар, төрт-төрттен тоқалдары бар, ішсе алдында, ішпесе артында, жеке бастық мәселесі шешіліп қойылған осылардың ішерге асы, киерге киімі жоқ, арқа еті арша, борба еті борша болып жүрген, құқы тапталып, қор болып жүрген, нақақ сотталып, езіліп жүрген қазаққа ақыл айтатын еш қақысы жоқ. Егер олар өздері үгіттеп, образдап жүргендей, шынайы екі дүниелігін ойлайтын прадар, тақуа деп айтатын болса, онда олар бірінші ең алдыменен өздерін дұрыстап алсын. Қарапайым халық қазір Қазақстанда өте қиын жағдайда. Олардың басында қиындық, жер бетіндегі кез келген халықтың, елдің басында қиындықтан бәленбай есе артық. Қазір жер шарындағы ең бақытсыз халық қазақ халқы. Ал біздің аталмыш дін тонын жамылып алған сұмырайлар қазақ халқын соның бәріне үнсіз көнуге үгіттеп жатыр. Айналайын халқым, біз дінге қарсы емеспіз. Алхамдулилла, біздің өзіміз мұсылманбыз. Бірақ билеуші тапқа, езуші тапқа, қанаушы тапқа шартсыз көніңдер, бағыныңдар дейтін және олардың қылмысын жасырып жауып, жуып шайып, оларды судан тұнық сүттен ақтып көрсеткісі келетін, артығын асырып, кемін жасырғысы келетін, тәубе шүкір деп осы зұлымдыққа үнсіз көне бер, олар халықты ата берсін, қыра берсін, жел 90-да қырсын, жаң өзенде бір емес екі мәрте қырсын, қанды қаңтарда қырып тастасын, ал сен соның бәріне үнсіз көніп отыра бер дейтін бұл сұмырайлардың барлығы қазақтың жауы, халықтың жауы. Ең бастысы олар жаратушы Алланың жауы. Олар киім киген шайтандар, олар мұнафиқтер, олардың өздерінің қарны тоқ, бітті. Енді басқа мен қақысы жоқ. Егер олар билеуші тапқа үгітші, насихатшы болмай, Құдайдың хақ дінін, таза дінді уағыздап жүргенде біз оларға тиіспейтін едік. Бірақ олар халықты осы қансорғыштарға шартсыз көнуге үгіттегендіктен біз оларға қарсы тұрамыз. Себебі зұлымдыққа қарсы тұрмай, зұлымдық тоқтамайды. Ешқашан Назарбаев, Тоқаевта нелерің бар, оларда бір күні кетеді дегеннің бәрі шайтандар. Сен қарекет жасамай, одан нәтиже болмайды. Алланың ақиқаты сондай. Қарекеті кендеден, нәтижесі Алладан. Еш қарекет жасамай, бір күні кетіп қалады деген, еш жұмыс еңбек етпей, жер жыртпай, дәнін сеппей, бір күні өздігінен егіс өсіп шығады, бидай өсіп шығады деген ақымақтық болған сияқты. Сабыр қылыңдар, күтіңдер, оларда бір күні дұрысталады. Анау мынау дегеннің бәрі оттаған сөз. Мұсылман қарекетін жасау керек. Бұның бәрі, әлгі уағызшылардың айтып жүргеннің бәрі шынайы хақ дінді білетін адамдар үшін алғанда еш құпиясы жоқ. Алла адамдарды ақиқатшылдыққа, турашылдыққа, шыншылдыққа шақырады. Ақиқаттың ең біріншісі жаратушының бірлігін, барлығын,
мойындау және соған сеніп иман келтіру. Ақиқат үшін күресу. Егер ақиқат үшін күресу біздің дінімізде шарт болмағанда, онда пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям Мекке мүшриктерімен күреспеген болар еді. Өз отанынан қоныс аударып Мединеге бос бас еді, хиджра жасамас еді. Ақиқат үшін күресу парыз болғандықтан ол кісі солай істеді. Егер ақиқат үшін күресу парыз болмағанда, ол кісі де не істейсің Меккенің мүшриктерін, билеушілерін, не істейсің Меккенің байларын, бірі кетсе бірі келеді, оданша өзіңді дұрыста деп, анау TikTok имам айтқандай халыққа үгіт насихат жасап отыра беретін бе еді? Жоқ. Алланың соңғы елшісі, Алланың құлы және елшісі Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям ақиқат үшін күресті. Билеуші таппен Меккені ашса алақанда, жұмса жұдырығында ұстап отырған билеушілермен күресті. Ендеше қалың елім, қазағым, мұсылман халқы, сен де мынау зұлым билеушілермен күрес. Бізді дінге қарсы сөйлеп, сенің кесіріңнен халық мына уағызшыларға сенбей қалды деген адамдар ақымақ. Бұл уағызшылар билеуші таптың уағызшылары, халықтың уағызшысы емес, ақиқаттың уағызшысы емес. Олар Аллаға қызмет қылып жүрміз деп өзін алдап жүр, халықты алдап жүр. Анығында олардың жүрегінде тиктей, жәредей ақиқат болса, олар мына қазақты қор қылып отырған мына зұлымдармен жемтіктесе екенін білген болар еді. Бірақ дүние, нәпсі, ақша және олардың жаңа қалың тоқалдары, оларға алып беретін қалың көліктер, әрбір тоқалды жаңа қамтамасыз ету, соның бәрі ақшаға байланып отыр. Сондықтан олар халық жақты емес, билеуші таппен бірге. Көздеріңді ашыңдар, қазақтарым. Құрметпен Серікжан Біләшұлы.